Артурна Рендикшир. Яка. Салем, достар, бізде бар-бар насына қош келіңіздер. Сермен бірге достар мен Айша. Арыран. Мухаммеджан. Және достар, бүгінгі біздің видеомыз өте қызықты болады. Себебі бүгін бізде үшемізде өте қызықты ойын. Что за мем? Короче, мынандай ойын, что за мем деп аталады. Мынандай карточкалар бар бізде. Что за мем? Қараңыздар. Біз қазір, например, біз нан таңдаған кезде осы сөзге подходящий фото керек. Например, таңертең айнадағы өз бейнеңе қарасаң, и мынаны берсең, онда типа кімді күштірек болды? Кімді күштірек болды, сол жөнет. Короче, мне осындай ойын, қазір тағы да ережесін тағы да алда ойында түсіндіріп кетеміз. Сіздерге осы ойын ұнайды деген үміттеміз. Міндетті түрде лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар, Аружанның, Мухаммеджанның каналдарына тіркеліңіздер. Ой, болса осымен мен видеомды бастаймын. 6-7-12 біз бастаймыз, кеттік. Достар, бізге мамам қосылды. Сәлем, сәлем бәріңе. Мухаммеджанның бәрін ауыстырып тастапты мен жаңа 20 сағат бойымнан барлығын. Оңыз сүйттірді. Достар, жаңа Мухаммеджан түсіндірді, бірақ сіздер түсінбеген шығарсыздар, сол үшін тағы түсіндіріп кетейін. Бізде мына жерде екі карточкалар бар. Біреулері сөздермен, екіншісі тек қана мемдермен, короче. Фото. Иә, фотолармен. Ал мынау сөздермен. Қазір осы сөздерді біз мамама береміз, және де осы сөздерді мамам оқиды, мына жерге қояды. Мысалы, бір карточканы. Және де біз каждыйымыз бір 10 талдан, 13 талдан бір-бірімізге таратамыз. И өзіміз осы ситуацияға сай келетін мемді қоямыз. Кімдікі, короче, ең андай қызықты болады, сол кімге мамам ұнайды, кімдікі. Сол мамам таңдайды, мамам соны. И потом сонда бір очко болады. Иә. Кімдікі ұнады, сол жерде қалдырады. Ал кімдердікі ұнамады, сол өзімен бірге алады. Сосын кім бірінші карточкаларын бітіреді, сол жеңеді, короче. Давайте, ойнап көрейік. Маған да қызық болып отыр. Мынаны мамам алады, мына жерде барлығы сөздер. Араластырмай бір-бір штуктан бере беремін ба сонда мен бұны? Ал мына жерде білмеймін, неше штук қазір бүйтіп араласып 10 талын береміз. Енді бір-бірден таратасыз. Бір-бірден ойнаймын. 1, 2, 3, 4, 5. Қандай шын бар? 6, 7, 8. Мынаны қалып тұрған ағасының ойнаған, иә? 8. 8-ге ғана жеткен. Онда сіз 8 сұрақ қоясыз. Жоқ, 8 сұрақ емес, мына кім бірінші болады? Короче, көріп алайық. Бірінші камераға көрсек, кімдер? Да, бір-бірден мынау Айшаның қолы, Айшаның мемі. Екеуін қарамаңдар. Көрсетші дұрыстап. Мен қаратқан жоқпын, өзіңдікін қаратып. Мынандай. Ну қазір көресіздер ғой, ойында көресіздер. Мә, күшті-күшті мемдер екен. Ал енді ал. Аружан көрсетсін. Аружан көрсет. Айбы. Тоже күшті-күшті. Вау, Мухаммеджан енді сен көрсет. Кімнің мемі сіздерге ұнап жатыр? Төменірақ көрсетсем, кімнің мемі ұнап жатыр? Ух ты! Тоже нечаски! Үшеуінде де, короче, маған ұнады, үшеуінде де күшті-күшті мем бере. Мама, оқыңыз ал бірінші мемді. Бірінші сұрақ. Таңертең айнадағы өз бейнеңе қарасаң... Ал... Типа өзің түрінді ма? Иә, айнаға қарағанда. Осылай күледі Аружан. Неге күлесіңдер айнаға қарап? Мен күле алмайды екен өзіме қарап. Қазір күте тұрыңдар, менде бір күшті мем бар. Ух ты! Ладно, енді бұл өтпей қалды. Мам, менікі? Енді таңдау керек. Мам, менікі, мам, менікі. Қарасаңызшы? Мам, қарасаңызшы, мынау типа шашым бар. Мухаммеджан күліп тұр Аружанның екі көзін қараңдар, қайаққа кетіп қалған. Типа өз өзін көріп, қандай красавчик екен. Иә, Аружанды таңдадым мен. Ура! Так, Мухаммеджан екеуміз аламыз, Аружан мен кетті өзі. Осылай ма? Мынау дейді. Ой. Оянған соң көз алдыңда өрмекші көрсең. Ну, это кринж же, конечно, это прям кринж. Өрмекші көрсең. Блин, ну ладно, ну менде өтпеген шығар, просто басқа испуганадым. Ой, жаман қорқасың. Айтқан жаңағы мемге қою керек еді ғой, сол ана. Өзің таңертең көргенде ма? Иә, точно. Типа жылап отырмын. Аха, өрмекші көрсең Мухаммеджан жылайды екен. Айбой. Қайсы? Айша, есіктен сығалап тұрсың ба өрмекші?
есікпен кетіп қалды. Типа кетіп қалғысы келіп тұр. Айшан таңдады. Чодан. Мұхамеджан да пока что нож, Аржан екеумізде бір. Бірдеңені өзің жөндеуге тырыссаң, когда пытаешься починить что-то сам. Я не знаю. Қайсы? Без меня. Мен емес деп тұрған, мен емес деп тұрған білдірген. Мен емес. Это не я, как? Я. Как всегда мойындамайды. Енді нандай. Айша. Я. Білдіріп қойдың деген сөз. Все плохо, я. Мухамеджан. Опять в меня все делают. Мухамеджан, ты к ней был бы сонда? Ну, ханы. Типа, маған қарамаңдар, не бар. Ну, мен бар, ол, короче, андай ғой, типа, бір бабушкадан сұрайтын кезде айтады, сейчас девушки такие прям накрашенные, а в мои годы мы вообще не красились, деп сондай бір нәрсе, да? А сама вот накрасена вот так. А, накрашенные, да? Ну, это вообще не қалды. Жоқ, ол сүретке қарайды. Да, сүретке. А, не деп тұрсың? Типа, неге маған қарайсыңдар? Вдруг она типа басқа адамға қарап тұр. Аружанды таңдадым. Аружан қайыз? Нам. Менде уже екеу өтті. Бірдеңені қатты қаласаң. Когда? Я знаю, я знаю. Очень хочется. Аружан сен бірінші ой. Милые глазки, дайте мне это, пожалуйста. Мухамеджан. Джилайзинг. Когда так сильно хочется джилайзинг. Мензин, ну, типа я... Мен типа вообще-то дұғарысы вот. Мухамеджан таңдайым. Жылап болсын алдырам деп тұрған Мухамеджан. Түні бойы компьютер ойнасаң, ал таңертең оқуға бару керек болса. Это уже плохо. Естественно, рогозде. Туны мен ойнап, сотка қарап қарап алдыңдар, да? Давай. Бойна туша. На, енді жаман болды. Кімге тұрғаным сонда? Жоқ, это типа я. Это типа школа. Мен сонда. Не істедің деген сөз ғой, да? Мен типа қолына ауыр кеттім. Е, Мухамеджанды кім қарап. Мен типа всегда ұйықтап жүрмін, типа. Как всегда, Айша ұйықтап жүр. Мектепте Айша өзін типа ұйықтап. Я любой жерде ұйықтаймын деген сөз, Айшаны таңдаймын. Оо, вообще кринж. Рас қой, Айша любой жерде ұйықтап отырады. Мен болсам, мен болсам. Сенің мемің ғой. Давайте да. Раньше бас сөздері. Бірнеше күннен кейін күйзелістің тағы бір семестрінің басталатынын түсінесің. Когда вы поймете, что через несколько дней у вас начнется еще один семестр стресса. Қайдан? Стресс болады. Стресс продолжается деген сөз. Давай, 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 давай. Аружан, стресске көп қарайды. Типа қараңыз. Андай, как там? Боль. Прям боль просто. Менде андай. Ай, бұл. Живерім деп тұрсың ба, типа. Мухамеджан. Ну-ка. Келе стресске не деп қарайды? Жылап қарайды, короче. У него уже стресс, типа. Ух ты. Томпақ или... Аружанды таңдады. Yes! Ну, вообще какой-то... Я непонятный, я? Не в тему. Басқа, мем жоқ болса, енді придется так. Үйіңізде біреу күні бойы сіз армандаған жалғыз азық-түлікті жеп жатса. Жеп жатса егер. Сен армандаған нәрсені. Ну, подходишь же, подходишь же. Жеп жатса семіріп қалып отырасың ба? Мен не жеп отыра беремін. А, типа, у меня грусть. Да. Сына адам жеп қойған адам мен. Иә, Аружан жүрегіне тықты деген сөз ғой. Мынау. Блин, деп тұр Мухамеджан таңдаймын. Туды вообще күліп атқанда, жылап атқанда жоқ па? Вообще, этого чувака боялся. Да, да, да. Жеп атса байқұс сүйіп отырады да сөйтіп. Так, мынандайларың кетіп қапты ғой жаңа. Бөліп алсаңдаршы жаңа ана үшеуін бір бірден. Мынақта үшеу, бәсен. Араластырып араластырды. Айша, әке араластырады. Монтаж араластырады. Мен өзім де білмеймін кімге не бар да, так что без обиды. Yes, капитан. Аржан зау палюм бар. Күшті нәрсе.
душқа барып, сабынды алған соң, ыстық суды өшіріп тастаса не істейсіңдер? Нет. Ал ыстық суды өшіріп тастады. О, сонда да накрашенная есің ба сонда? А, жүрген ондай. Өшіріп тастаса. Типа. Мне больше нету грустных. Да, не, Аржан, сен кіргандай? Ну, типа, я не знаю. О, боже, қолым сабын-сабын. Я, мен типа, ладно, енді холодный мен жуына берейін. Я жылап тұр енді, не істейім деп. Мұхамеджан таңдай. Да, блин! Настя деп атаса сені. Типа, ұлдан қызға айналып кетесің. Типа, полынды. Настя деп атаса ма? Мен не Настя ақсап тұрым ба, не, типа так. Руки ғой. Мен вообще, типа, ну, типа, мен қазақты, типа. Мама, помните? Мен де самый подходящий, да. Қазақ. Иә. Потом Айша деген, мен қазақпын деген. Айша жеңді. Алтау ма? Бәріміз алтау. Қысқа күртешеден $100 тауып алсаң. Қысқа күрткаларына, прикиньте, $100 тауып алдыңдар. Не подходит. Yes! Я Мухаммеджан. Мен сразу тамақ алам. Еще так много. $100 полны тамаққа жұмсаймын дейсің ғой. А я потрачу все деньги. Көрінбей жатыр, қайсы? Типа, я миллионер, я мен өзімді миллионер санаймын, короче. Уже миллионер шығар. Ну, уже барлығында крутой. Короче, Айшан таңдаймын ренде. Типа, идите, типа, да. Типа, у тебя самый кринжовый. Типа, у меня еда нус. О, Айшан крас енді қолын ақша түсі тамақ алады ол өтіргеміз. Ақша алады ол, да? И, так что, рас болды Айшан. Келесі. Түскі асыңыздан 10 нагетстің орнына 11 нагетсі тауып алсаңыз. 13 түптің орнына сіздерге 11 нагетсі бержерсе. Я такая спокойная, администраторға ештеңке айтпайм, тихо все съем. Ладно. Ал менде, ну мен 11 нагетсіге слишком той балам, и потом надо вот. Семіресің, конечно. Жұбы Мұхамеджан таңдайды қазір. Аружан мен Мұхамеджанның қайсысын таңдарын білмей тұрмын да. Наны, конечно. Конечно, таңдай алмаймын. Мұхамеджан анда қуанып алғалатын болып тұр ғой. Ну ладно, Мұхамеджан таңдадым. Үйде тәттілер болмай қалса не істейсіңдер? Болмай қалса? Әке маған тәттіні деп сатып аламын, короче. Ақшаға жүгіремін десе, ақшаны қолына ұстайсам жүгіремін. Магазинге жүгіреді Аружан ақшамен. Шай ішіп отыра берем. Құр шай ішіп, қара шай ішіп дейсің ғой. Мұхамеджан Қазақстан болып ұшсай сен. Біреуге қарап тұрам да, типа ал келші деп. Нифига, менің үстіне оқылайды ме? Қазір мені таңдайды вообще то. Үшеуін бірге қойсаңдаршы. Аружан тогда. Да, я же говорила, чего? Уберите свои вот эти карточки, пожалуйста. Да нет. Халай, у нас ватерма баллар. Конечно. Ойын. Я без бизнес ран. Ты старый гернинг, алдында, аузында ашы ботырып, қоңырауға жауап берсін. Да блин, у меня нет ничего такого. Не істейсің, Дера. Ол кезінде мен қасымнандай, подругамнандай ситуация болғанша. Күреді, я Аружандыка. Мұхамеджан. Уа! Точно! Я подходит Мұхамеджан. Ну, менің стоматологым осылай отырады, примерно. Мұхамеджан таңдадым ғой. Ладно. Келесі сұрақ. Мектептен шаршасаң, ал анаң демалуға. Ну, это жизненно. Можно я себя поставлю? Басымды қойып қойсай өзің. Типа, саған демалуға бермейді, е? Анасы Аружанның жүрегіне пышақты тығады екен сөйткен кезде. Е, карталарың алатын түрі бар ма? Мынандай болып, ешнәрсе істемеймін. Өтірік күліп барамын дейсің ғой, е, типа. Ешнәрсе істемей, просто жүрерім. Айшан таңдай. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Раскрашенныйды алып кетіңдер. Эн уже маған. Ой. А? Вот у меня рейд. Кір
короче, надо я на гайду вырву. Нервы хотят уже. Каспиге 50 кат түссе, және сіз оларды қайтаруға міндетті болмасаңыз. Болмасаң. Қайтармайсың, короче. Ха-ха-ха. Мен сразу кинеді екен жоқ. Ақша түссе бұл сразу күрті ғайдарған мен аружан. Миллионер сезіне өйтеді. Ал мен, типа, так, шкай. Ну, типа, киім сатып алам сразу. Тоже ма? Мен... Там охота. Аружан сразу. Сразу. Ура! Блин. Где ниче карта вар? Айтын. Тёрт. Тёрт? Тёрт. Бәрін де тёрт. Бәрін елі ақыл жоқ. Өте бітті. Осылайша сөзін пайдалансаңыз. Қалып, типа? Таким образом деген. Эссе жазған кезде сол сөзі пайдалансаңыз. Бізді қалып, қалып, жоқ ұжы. Осылайша деп бастасаң деп. Не ол кезінде өзімді нағыз эссе жазатын. Просто варим варка просто. Миленький вот так. Мухаммеджан кептер негізі тоже. Ну типа. Не де услайша, деп мои сайты не проводят. Ну вот мите. Услайша, на услайша деген сөз, на өйткені деген сөз. Короче, екелері бірге. Мухаммеджан таңдан. Тух, кетті ма, мынау, наконец-то. А, думаю, специально, да, чтобы это вот это вот было? Нет, нет, нет. Просто қаз байқап қалдым, да? Оно, где? Біреудің ыңғайлы деп айтқанын естіп жүрсеңіз, когда вы слышите. Как кто-то произносит слово влажный. Ұлғалды ыңғайлы емес. Ұлғалды деген сөзін естісеңіз дейді. А. Біреудің ұлғалды влажный деп айтқанын естіп жатсаңыз. Саған влажный деп айтса. Я вот такая, я тебя вот такой вычувствую. Влажный сын, сихучен десе, өстесін. О боже, деген ба? Нау малы кенде, отырауға. Мухаммеджан таңдан. Кринж. Короче, кринж. Полный кринж, короче. Үйде отырсаң, ал саған келесі аптада әскерге баруың керек деген шақыруға қазы келсе. Мухаммеджан, не істейсің? Мен сразу не дейсіп болдым. Ой, Мухаммеджан, ұжыс ұшып барайын деп тұр ғой, а? Әскерге ма? Ана солдат бар ол, ой, капитан Америка бар ол солдат қо? Сон айтамыз, ұшып барайын деп тұр ғой, мынау солдатқа, е, бала. Нефте мұда. Аружан, барғым кемейді деген сөз ғой. Мен сразу не дееспозадың оқылды. Ауыр оқылым көресіз. Мухаммеджан таңдадым. Блин, у него одна карточка осталась только, Аружан. Чата. Да? Кринж, короче. Как, да, ой, алаңда жалғыз жауынгер, ал ішіндегі сасығы сенсің. Опять что? Мне только много на вас. Во многих обществах болеешь ты? Да, типа. Типа ты кринж, короче, я вот такая. Вонючая, вот. Я вот такая вот сразу. Ну... Айша, естественно, ты вонючая, ну, вот я вот не знаю. Саусахам со стрманием, я прорвал. Я так почувствовала. Ну, типа, если мы сасах постимы. Синди, типа, вообще выпила, типа. Да. На жерден, типа, все решать. Айша, так дадим. Кого? У меня ж похоже. Айша, я думала, Сирис сасах. Похоже, смотри, как сосок похож. Как на Симс сосок похож, да, посын? Досын ванильді дайек сөздерді постқа шығарса. Че? Когда друг постит. Постит. Постит ванильный. Не поняла. Типа андай салса ванильді. Жоқ, кринж посттарды. Короче, пост салады, да? Потом анау, не байла, описанияға кринж бір нәрсе жазып қояды. На точно мені досым ба? На точно мені досым ба? Точно мені досым ба? Деген сөз, е? Кіретін шығар. Ха-ха-ха, Аружан. Аружан. Ой, Мухаммеджан, сен вайсын сен. Енді последний ғой, мен саусағын көрсете ма? Соны айтам? Иә, Аружан таңдадым. Не ұжы. Нан сүйберек. Так. Бұл қашан мен? Адам мүлде күдер үссе, және? Адам мүлде күдер үссе, және? Амалы қалмағандай болып көрінсе, күдерің дүздің болды, амалы жоқ. Короче, когда человек совсем отчаялся и кажется, что у него нету выхода. Иә, выход жоқ, короче.
Отчаянный. Мен сразу депрессия алып сезамын, мен басталды. Мен болесе алам десең. Аш. Сразу кете салам. Мага же тоога барып келет. Жок, мен жена мен жүрөмүн. Выход жок болсо айрым мен кыдырам дейсиң го Мухаммедчан. Типа если у папы нету выхода, то он с вами ходит. Карасай Мухаммедчан да выход жок, айыл мертип алып кетип барады деп. Типа айылым да кинуть. О боже. Сразу его убираем. Оружанды таңдадым. Ура. Оружанды таңдаганский. Келеси. Starbucks баристасы. Сенің есіміңді бұсса, тағы да. Мен нау кофені аузымнан, ну, аузыма толтырып алам да, потом бетіне шаш жүрем. Шаш жүрем. Я не знаю, мен де мынау бойыш қысап тұр. Типа, я что, похожа на каляку-маляку? На идиотку похожа, в принципе? Я похожа на идиотку. Сен қайтта тұрши бар. Шаша, мазасынан айтшуын. Лучше тойға барып, сұрақтан қалайын. Несен тойға барып, сояқтан кофе ішейін дейсің бе? Бәрі, жазамайды. Мұхаммед жанды таңдады. Мұхаммед жанды! Мұхаммед жанды! Мама реально вообще не совпадает. Чё так подходит, мама? Все равно. Они просто стоят. А что больше подходит? Реально. Бедный жарфсэп деп тургу. Мен Мухаммед Чан таңдадым бол. Вообще криш. Говна. Все, мы кетсе берин. Говна. Сендерді изи жендым. На, екі жынды ырвыңдай береді. Мухаммед Чан жеңді, честно, мен таңдадым. Все, сүйікті қызың өте қызғаншақ, сүйікті жігіттерің өте қызғаншақ болса, қайтесіңдер ал екеуің, ал. Жігітіңе сөйтіп тұрасың ба сонда? Не знаю, что мне вот это давать, что ли? Кого я выбрала, деп? Не білмеймін ба? Я сразу с ним рассталась, деп па. О боже, деп па. Айшан таңдадым. Реально вообще подкупная судья. Я судья, вообще, сама ты подкупная, ё-моё. Купили судью на 100 тысяч тенге. Сүйікті қызы тұспалдаудың шебері болса. Нені? Мастер намеков. Намеков? Сүйікті қызың жігіттің, да, намек. Лежу, слушаю намеки. Намеки слушаешь, да? Я типа, типа, өз, мен типа дымцымен, да? Ну, типа, делаю вид, что я ничего не понимаю. Аружан тогда. Домой. Так, екі ақ сұрақ қалды последний, да? Сейчас выберем, у кого подкупная судья. Сіз интроверт болсаңыз, және бөлмені аралап, өзімізді таныстырайық дегенді естісеңіз. Мен бетіп кетіп қаламын. Я не могу. Мен бір-бірімен қараймын, ну типа, басқаларға қараймын, да, короче? Не жауап. И кетіп қаламын, короче. Я не жауап. Екеуіңді көре түсініксіз. И вообще на сұрақтан түсініксіз, алып тұсаңдар да. Давай, сұрақ. Басқа сұрақ жоқ болды. Последний сұрақ болды, тупойский сұрақтар. Тәні саудың дәреті сау болса. В здоровом теле здоровый стул. Дәрет сау. Типа, мынау здоровое тело, мынау здоровый стул, короче. А что это? Өз түсінген жоқ, Айша жы. Мен түсіндім. Мен аружанды таңдадым. Мама, неге? Подкуптан сөйтпа, смотрите. Тәні, мынаның тәні сау. Деп қанды шығып қазір. Мынаның тәні сау, мынаның дәреті сау, короче. Қарап тұр, короче. Не деген? Сауырақ деп па? Енді мынау вообще придем тут мынау. Не дедің сен енді? Білмеймін. Менде вообще басқа жоқ қой, мен просто мынау. Жалғызтал ма? Иә, енді дәреті сау болса, қолмен ұстап алған ба? Түсінбеді сіздер. Короче, сондай деп айтсай. Болмайды. Ару, таңдадым мен. Мама, сіз вообще подкупный екенсіз, ә? Неше теңгеге подкупейсіз өте? Шықайсы, ақша берген жоқ, қазір бар. Ақша аламын, аяққа шығарып аламын, да бірінші сен шығарып. Мен, мам, она даже ничего не сказала. А я все объяснила, мне плюс один балл. Она даже не сказала. Енді сенікі дым ұқсамайды. Мам, мына дәрет саннан дені сау. Бір-біріне қарап тұр. Дәрет пен ден бір-біріне қарап тұр, ұшым, иә? Кім сауырақ екен? Иә! Қайсымыз сауымыз деп па? Сенсің ба, мен ба? Жоқ, айтып тұр, дәреті саудыр. Оның дәреті сауда, мынаның по-любому тәні де сау, короче. Мынау тәні саудың дәреті, мынау тәні де сау, дәреті де сау, мынау дәреті сау. Екеуі сау емес десе?
Тәрінді де сау емес, тәрінді де сау емес. Мама, реально, мынау больше пошла. Айша, нервыға тимеш, дым түсініп ат. Давай, мына жерден басқа бір сұрақтаңды. Мам, мынау вообще пришлось, енді мына бүйтіп қарай, деп қарай, бір тәнін салдым, дәрет. Ол ана, дәреті мен тәні екеуі бір-біріне қарап тұр ғой анау. Мама, дура, да? Если он сказал, что скажет, да, это сам, да, это сам. А там давай мне кинуть, кем тебе вас вошла? Фатима, ты выбери, Фатима, выбери. Кайсин выберешь, а Фатима. Человек-паук такой, смотри, ты за него... Девушка есть у него еще. Она прям красивая такая, смотри, они друг на друга так смотрят, типа. А он да, вот его Фатима. А вот она вообще крыша смотрит. А тут говорит, Фатима... Фати, стой, смотри. А тут говорит, на руке написано, Фатима красивая или нет? Потом на вот эту руку смотрит, а там написано, нет, она говнющая. Ты видишь, она тебя обзывает криш, да? Вот это. Вот это, горе здорово, да, здорово. У тебя еще одна карточка есть вообще. Видите, мы карточка. Сырақ жоқ, не болды. Сырақ жоқ. Ну, ладно. О, болып кеткен. Дубай біреуін ала салайын ба? А, міне, последний, последний. Түні бойы компьютер ойнасаң, ал таңертең оқуға бару керек. Көзің ісіп кеткен, беті басың быт-шыт, дәу-дәу. Что со мной? Қолдары істемей қалған компьютер ойнап ойнап. Мама, вообще не причамаласыз, өзіңіз не придумывайсыз. Қарасай. Қолдары істемейді уже. Қалай барам сабаққа деп отыр. Просто вот так вот на свою руку смотрит, а вы говорите, что у него рука не работает. Ну вот, вот, сөйлеу керек, сурет сөйлеу керек. Енді мен сөйлеймін ал, а? А, сен сөйлеймін. Если ты вот дай мне седу, хочешь человек пауки? А, вот ты такая, да? Мен тирим надо, мен кофе ищу, а раз все подходит, да? А раз, ты давай, я там ухан, значит кофе ищу грек, обязательно. И тирим, бегит как грек. Кофе ищем, баралам ба, барамай ба. А ты же грек, зуб кеткен, короче. Айша, бери дырс. Я кетчи, еки у басын, да? Айтима, давай, кто лучше, выбери, быстро. Ой, Каза, Айшан, давай, пали, вон. Айша. Судья не подкупная. Подкупная, судья! Подкупная! И это тоже подкупная! И это тоже подкупная! Это первое место вообще нечестно! Это второе место вообще нечестно! Судьи вообще подкупили! Вообще, вообще все подкупные! Были бы у меня деньги, я бы тоже подкупила! Эй, дура, саған да көп бердім о, сумрай қыз! Хороши подкупной деп мені! Никакой подкупной, блин. Слушай, там криш, мы с мамой так лайкнули. Да реально подкупили маму. Я хайсу мама, да ты их вернул. Хайсу, не вернул мама. Она хороватая. Басин гора джур балан, саган бери, блин, чё черт ее мою. Это тоже подкупная. Джингл қап бүткіл кінәні бізге беріп отырсың. Да, мама, жаңағы тойда тұр. Екеуіңде джинглдің кеттіңдер ба? Короче, достар, мен екінші орын, Аржан үшінші орын. Судья, бекер болды. Ребята. Осымен біздің видеомыз аяқталды. Ребята, подкупная судья попались нам. Вообще, комментарияға подкупные судьи деп жазыңыз. Короче, қараңыздар, мынандай бүкіл заттарды біз ойнап тастадық, мынаның барлығын. Фатима, с тобой. Ну реально, ну не енді. С тобой очень приятно иметь дело. Достар, осымен біздің видеомыз аяқталды. Бізде бүгін болды Мұхамеджан, Аружан. Бірінші орын Мұхамеджан деп айтты. Это вы еще говорите не подкупная, да? Ну, сегодня Мұхамеджан подкупил маму, я подкупила Фатиму. Я подкупила Фатиму, а Аружан... Я честная просто. Нет. Я не подкупаюсь. Мы не подкупщики. У меня нету денег. Были бы у меня деньги, я тоже подкупила бы все. У тебя их уже слезы. Я бы вообще все подкупила. У тебя их уже слезы. Все, аяқтаймыз, аяқтаймыз. Я бы и тебя подкупила, если ты проиграл. Біздің видеомыз аяқталды. Рахмет, бәріңізге қош сау болыңыздар. Пока-пока.